Сөйтіп, бақытты отбасы құрайық. Ясы. Қадыржан ағайдың семинары өте ұнады. Осындай семинарлар жиірек болып тұрса, балалармен жаңа ата-аналарға жаңағы бағыт беріп, балаларымыздың как раз осы жасөспірім кезінен өсіп келе жатқан бір-бірімен қарым-қатынас туралы тағы да мәселелер қозғалса, бір-бірімен жаңа сыйласу туралы, үлкендерді сыйлау туралы сондай мәселелер болса, тағы да өте жақсы болар еді. Ал жалпы консилиум ол өте жақсы ой, себебі мұғалім мен ата-ананың күнде-күнде кездесе алмайсың, әр уақытта бір жағынан бір белгілі уақыт белгілеп қойғаннан кейін ата-анаға ыңғайлы, мұғалімге де ыңғайлы, және әр мұғалімнің әр оқушы туралы өзінің пікірі болады, соны жеке сөйлесуге өте жақсы жағдай жасалған. Осындайлар, осы шаралар әрі қарай тоқтап қалмай, жалғаса берсін, жалғасын бере берсін. Мұғалімдерге көп рахмет. Осындай алтын уақыттарын ата-аналарға бөліп, осындай семинар жасап жатқандарына жақсы, өте керемет ұйымдастырылған. Әр уақытта тек тілейтініміз, сіздерге табыс тілейміз. Осындай көп рахмет айтамыз. Алтын уақыттарыңызды бөліп, балаларымызды осылай тәрбиелеп жатқандарыңызға өте көп рахмет. Едупейджде барсыз ба, электронды журналда? Қолданасыз ба? Қолданам. Иә. Семинар прошел интересно. В принципе, вещи такие все понятные и знакомые были сказаны. Таким языком доступным, в принципе, со всеми вещами. Это очень интересно, со всеми вещами согласен. Кажется, все эти вещи, все, что сказано, нам знакомо, но вместе с тем люди иногда бывает не могут проанализировать то, что очевидно. Поэтому, это полезно, я бы сказал. Что еще сказать? Бүгінгі ұйымдастырып жатқан ата-аналарға мына іс-шараларыңыз өте керемет, көңілден шықты. Қадыржан ағайдың семинарын тыңдадық. Онда балаға деген тәрбиенің маңызды жақтары нақты айтылып көрсетіліп жатыр. Ол кісі енді өзі жас болса да өзінің отбасынан алған тәрбиесімен бөлісіп, бізге ақыл кеңес ретінде айтқандығы өте қатты көңілімнен шықты. Сонымен қатар осы бүгінгі өткізіп жатқан әрбір пән мұғалімдермен жеке-жеке сұхбаттасудың реті келіп тұрғанына өте қатты қуаныштымын. Себебі бізде бала тәрбиелегендіктен қосымша өзіміздің де қызмет жұмысымызға баратындықтан күнделікті келіп мұғалімдермен тілдесу бізге мүмкіндік бола бермейді. Сондықтан осы шараның өте пайдалы жағы жаңағы әр пәнмен жеке кездесіп, баламыздың жағдайын сұрау. Енді өзім осында Қазақ түрік лицейіне баламды оқуға бергеніме қуаныштымын. Балам қазір жақсы нәтижелер көрсетіп жатыр пәндерден. Көп жағдайда алда деп те айта аламын. Енді біз жаңағы түсіндіріп өткен семинарда ұлттық бірыңғай тестілеудің жаңа форматын ілінейік тұрмыз. Сол жағы кішкене алаңдатып тұр. Енді соны жақсы тапсырып, бәрі сәтті ойдағыдай өтіп жатса, мен енді келешекте осы саяттан кейінгі де балаларымды осы Қазақ түрік лицейіне әкелсем ба деген ойым бар.